Астанада өтіп жатқан Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне бүкіл әлем назар аударып отыр. Халықаралық жиында көпжақты диалогты дамытуға, әлемдегі бейбіт келісімдер арқылы біраз мәселені шешуге қадам жасалмақ. Мәжіліс депутаты Елнұр Бейсенбаев осындай пікірде. Ол Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриштің келуі де ұйымның әлемдегі беделі өскенін көрсетеді дейді. Әрі қарай күшеюіне серпін беріп отқан тағы бір үлкен мәселе бұл Гутерриш мырзаның арнайы қонақтап келуі, Афганистан мемлекетінің кіруі деген сияқты, яғни осындай қауіп-қатерлі мемлекеттердің қауіпсіздік сақтай алатын, болмаса қауіпсіздікті қамтамасыз ете алатын ұйым ретінде Шанхай ынтымақтастық ұйымына сенім артуы оның үлкен жоғары деңгейдегі ұйым екенін көрсетіп отыр.